Мұхан Исахан, қазақ өлімнен ұят күшті деген қағидалардан әлі кеткен жоқ. Қазақстан Республикасының азамат құқықтары бойынша индивидтердің мүліктік материалдық құқықтары қаншалықты қорғалса, оның моральдық құқықтары да соншалықты қорғалынады. Жеті жарғыда әлбетте ол сол орта ғасырлардағы дәуірдің талаптары. Жалпы біздің қазақ халқы мынау ар ұжданды өте жоғары қойған. Ердің құны 100 жылғы, ары 1000 жыл дейді. Өлімнен ұят күшті дейді қазақ. Яғни моральдық құқықтарды өте жоғары бағалаған. Сөйте тұра жеті жарғыда мынау ар жазасы деген жазалар болған. Оны бірнеше категорияға бөліп қарастыруға болады. Мәселен, оның біріншісі ретінде масқаралау жазасы. Кімде кім өзінің дүниеге келген әке шешесіне немесе үлкендерге тіл тигізетін болса, қол жұмсайтын болса, ондай тәрбиесіз адамдарды өгізге немесе есекке теріс мінгізіп, бетіне кеу жағып, елді аралатып масқаралайтын болған, мойнына құрым киіз кигізіліп. Екінші ар жазасы ретінде біз елден қууды, ру мүшелігінен айырылуды айтуға болады. Қазақ халқы мынау патриархалдық рулық қоғамда өмір сүргендіктен ру мүшелігінен айырылу деген ол өте ауыр жаза болған. Ал ру мүшелігінен айыру бұл егер христиан дінін қабылдайтын болса немесе басқа сенім көрсететін болса сол уақытта ру мүшелігінен айырылатын болған. Келесі бұл ар жазасының бір ретінде егер басқа сенім ұстанатын болса ол адам қайтыс болған кезде оны бөлек жерлейтін болған. Ағайынның қорымынан, моласынан, зиратынан бөлек жерлейтін болған. Келесі ар жазасының бір түрі ретінде мынау тасборан жазасын айтуға болады. Тасборан жазасы жеті жарғы бойынша Құдайға тіл тигізген жағдайда немесе діннен шығып мұртат болған жағдайда тасборан жазасы қолданған. Оған жеті адам куә келтіру керек болған. Жеті адам куәсі болған жағдайда онда тасборан жазасы қолданған. Яғни масқаралау жазалары деп айтуымызға болады. Бүгінгі күні әлбетте бұл жазалардың ешқайсымыз қолданбаймыз. Дегенмен қазақ халқы ердің құны 100 жылғы, ары 1000 жылғы деген немесе өлімнен ұят күштірген қағидалар әлі кеткен жоқ. Қазақ халқы малым жанының садағасы, жаным арымның садағасы деген қағиданы ақыретке дейін ұстанады деген, қиямет қайымға дейін ұстанады деген сеніммен айтуымызға болады.